Енді алимент төлемегендер ата-ана құқығынан айырылады. Маңғыстауда бауыр еті баласына жағдай жасаудан жалтарып жүргендердің қатары көп. Осыған орай өткен жылы өз перзенттен ақшасын аяған 20-дан астам адам ата-ана құқығынан шеттетілген. Өткен жылы өңірдегі соттың өндірісіне ата-ана құқығынан айыру бойынша 60-қа жуық арыз түскен. Соттың шешімімен 25 азамат ата-ана құқығынан айырылды. Неке және отбасы туралы кодекстің талаптарына сәйкес, егер ата-аналар өз ата-аналық міндеттерін тиісінше орындамаса, оның ішінде алимент төлеу міндеттерін орындамаған жағдайда. Енді бізде қазір ең өзекті болып отқан мәселе, өздеріңіз білесіздер, ол алимент төлеу мәселесі. Қазір көптеген жалпы 90% деп айтсақ та қате кетпейтін шығармыз, көп ата-аналар өздерінің алименттік міндеттерін орындаудан жалтарады. Немесе балаларына аз мөлшерде өте алимент төлейді. Бұл енді қазіргі мынандай нарықтық заманда балалардың дұрыс өсіп дамуына жеткілікті болып табылмайды. Сондықтан енді аналар сотқа ата-ана құқықтарын айыру туралы арызбен жүгініп тұрады бізге. Өткен жылы алимент төлемеген 40-қа жуық борышкерге қылмыстық іс қозғалып, сот үкімімен жауапкершілікке тартылды. Жалпы облыста 8000-нан астам әке баласының алдындағы қарызын өз еркімен уақытылы өтеп отыр. Ал 230-ға жуық азамат алимент төлеуден жалтарып жүр. Ағымдағы жылдың жыл басынан бері біздің облысымыз бойынша 12 мыңға жуық алимент өндіру бойынша атқарылған жұмыстары бар. Оның орындалғаны 23, нақты орындалғаны 10 атқарылған жұмыстар. Қазіргі таңда мысалы егер де борышкер төлемін жүрген жағдайда өнер алушының дейміз ғой, енді өнер алушының арыз негізінде бірінші әкімшілік жауапкершілікке тартылады, немесе ол орындалмаған жағдайда қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Сонымен қатар барлық жаңағы жылжымайтын мүлік, жылжымайтын мүліктер бойынша тыйым салынып, жүргізуші куәліктеріне шектеу қойылады. Айта кетейік, алимент төлемеген ата-аналардың банк картасы бұғатталып, мемлекеттен шығуға тыйым салынады, көлік жүргізу құқығынан айырылады, сондай-ақ әкімшілік қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Ал ері мен зайыбы екі жаққа кетіп, арадағы балаға қамқорлық танытпаған жағдайда ата-ана құқығынан айырылады. Абзал Айхат, Саламат Таумұрынов, Дидар.